біз өткен сабақта қарастырып кеткеніміздей бізде егер радиусы р тең белгілі бір массаға ие дене айналмалы қозғалысқа келетін болса және де осы жағдайдағы денеміздің жылдамдығын в ға тең деп қарастыратын болсақ ондай дене импульс моментіне ие болады деп айтқан болатынбыз және де импульс моментін біз үлкен L әрпімен белгілегенбіз осы импульс моменті бізде тең болады дененің массасы көбейтілген оның жылдамдығы және де осы жердегі масса мен жылдамдықтың көбейтіндісі қалыпты жағдайда бұл импульсті береді ал біз импульс моментін өнектеу үшін бұны тағы да радиусқа көбейтеміз енді тағы да бір білуіміз қажет нәрсе топ тыныштық жағдайында болған кезде яғни сол жағдай үшін бізге импульс моментін табу керек болсын енді біз осы жағдайдағы өзімізде бар шардың орнында таяқша бар деп қарастырайық яғни көріп отырғандарымыздай біздің таяқшамыз белгілі бір R ұзындыққа ие және де M массасына е екен енді осы біздің айналмалы қозғалысқа келетін таяқшамыздың импульс моменті де осындай MBR формуласымен анықтала ма осындай сұраққа жауап іздеп көрейік енді біз осыған дейінгі қарастырған шар мысалында ол шардың толықтай м массасы әр ара қашықтықта белгілі бір в жылдамдықпен айналмалы қозғалыс жасайтын ал таяқшаны қарастырғанда таяқшамыздың ең ұшы ғана белгілі бір әр ара қашықтықта в жылдамдықпен айналмалы қозғалыс жасайды енді егер де біз осы таяқшаның көрсетілген бір бөлігін алып қарастыратын болсақ бұл мен белгілеген бөлігі осы таяқшаның центрінан, бастап есептегенде белгілі бір әр ара қашықтықта және қандай да бір жылдамдықпен ол да айналмалы қозғалысқа келеді және де осы кіші бөліктің сызатын радиусы бастапқы кездегі әр ара арақашықтықтан аз болады ал енді біз бүкіл осы таяқшаны толықтай алып қарастыратын болсақ онда осы таяқшаның бойында масса біркелкі таралғандықтан біз осы жағдай үшін дене импульсін қалай таба аламыз енді бұл сұраққа жауап ретінде мен осы таяқшаны осы көрсеткендей кішігірім бөлшектерге бөліп шығамын мысалға мен осы жерден тағы да оны кіші бөлшекке бөлуім мүмкін және де мен осындай етіп бүкіл таяқшаны бөлшектерге бөліп шығатын болсам мендегі осы дененің жалпы импульс моменті сол денені құрайтын бөлшектердің қайсысының импульс моменттерінің қосынсынан тұрады олай болса қарастырып көрейік мысалға осы таяқшаның кішігірім бөлігі үшін плюс моменті яғни бұны мен л бір деп белгілейін осы менде тең болады екен осы кішігірім бөлшектің массасы яғни оны мен масса бір деп белгілейін және сәйкесінше осы бөлшектің айналуы кезіндегі жылдамдығы ол жылдамдықта бізде өзіне тән болады сондықтан оны в бір деп белгілейміз және де оның салатын радиусы да бізде басқаша болады сондықтан ол радиусты да мен r бір деп көрсетейін дәл осылай етіп осы екінші кішігірім бөліктің де импульс моментін жазсам болады яғни оныкі сәйкесінше л екі тең болады осы бөліктің массасы оны m екі деп белгілейміз және оның қозғалыс кезіндегі жылдамдығы в екі көбейтілген радиус екі енді бұл жерде біз білуіміз керек осы жердегі таяқшаның ең ұшы ол ең үлкен жылдамдықпен айналады ал одан кейінгі бөліктерінің жылдамдығы центріна жеткенге дейін азая береді яғни мысалға бірінші бөлік үшін оның жылдамдығы азырақ болады ал центріне жақын орналасқан бөліктің жылдамдығы одан да аз болады екен олай болатын себебі осы таяқшамыз айналу барысында бірдей уақыт мезетінде бір айналым жасап шығатындықтан олардың ең шеткі нүктесінде орналасқан бөлшегі ол көбірек айналым жасайтын болғандықтан ол бір айналым жасау үшін оның жылдамдығы сәйкесінше көбірек болу керек ал центріне жақын орналасқан бөліктер оларда бір айналым жасайды бірақ оның айналым жасау шеңберінің ұзындығы қысқа болғандықтан ол ақырынырақ айналады екен енді сіздерде сұрақ туындауы мүмкін біз енді осындай етіп таяқшаларды өте көп бөлшектерге бөліп алып оның әр ғайсы үшін импульс моменттерін жазар болсақ ол жерде бізде әрбір бөлшектің жылдамдығы және де радиус әртүрлі болғандықтан осылардың барлығын қосып есептеу біз үшін қиындық туындамай ма деген сұрақтар туындайды бұдан шығатын жол бар ол бізде оңай енді шынымен де бізде бұндай бөлшектердің саны өте көп шексіз көп болуы да мүмкін және де олардың жылдамдығы мен радиустарының әртүрлі екендігін ескерсек бұларды қосу шынымен де күрделі сияқты көрінеді олай болса мен былай жазайын осы жердегі мен бөлшек ретінде бөліп алған әрбір бөлшектің жалпы массалары жылдамдықтары және радиустары осылардың барлығының қосындысы яғни суммасын аламыз және осындай әрбір орналасқан бөлшектердің суммасы бізде жалпы таяқшаның импульс моментін беретін болады енді бұны басқа жазатын болсақ бұл жердегі сумма белгісі айтып кеткендей әрбір бөлшектің қосындысын береді яғни мысалға бірінші бөлшектің массасы жылдамдығы радиусы қосылған екінші бөлшектің массасы жылдамдығы және радиусы яғни осылай бізде қанша бөлшекке бөлінген сол бөлшектердің барлығын массалармен мен жылдамдықтарын радиустарын көбейтіндісін бір біріне қосып шығуымыз керек яғни ары бұл кете береді енді физикада бізде осындай жағдайларға кездескенде яғни біз әрбір бөлшектің массасы жылдамдығын радиусын жазып отыру бізге ыңғайсыз әрі бұл қиындық тудыртады сондықтан да біз бұндай есептерді шығарудың оңай әдісін қолданамыз енді бұны оңай етудің келесідей бір әдісі бар енді менде осы жерде әрбір бөлшектің жылдамдықтары әртүрлі бірақ бұны мен барлығына ортақ бір жылдамдыққа келтіре отырып оны сумма белгісінің сыртына шығарып жіберсем онда менде есеп жеңілдейді және де сонымен қатар осы жағдайдағы радиус та бізде әртүрлі болады әрбір бөлшек үшін бірақ бұл жерде біздің бір ескеретініміз айтып кеткенімдей бұл бөлшектердің әр қайсының жылдамдықтары әртүрлі болғанымен осы бөлшектер үшін бұрыштық жылдамдық барлығына ортақ яғни бірдей болады екен яғни біз білетініміздей жалпы дененің жылдамдығы бұл бізде тең болады радиус көбейтілген бұрыштық жылдамдыққа яғни мен осы формуланы қолдана отырып осы жердегі жылдамдықтың орнына радиус көбейтілген бұрыштық жылдамдықты қойып жазамын яғни импульс моменті бізде тең болады сумма масса жылдамдықтың орнына айтып кеткендей әр көбейтілген омеганы қоямыз жақша сыртында бізде тағы да бір радиус бар енді осы жерден көріп отырғанымыздай екі радиус бір бірімен көбейтіліп радиустың квадраты болады екен яғни қайттан жазар болсақ әл бізде тең болады сумма м әр квадрат көбейтілген омега енді осы жерден айтып кеткенімізде бұрыштық жылдамдық барлығына яғни барлық бөлшектер үшін ортақ болғандықтан осы бұрыштық жылдамдықты сипаттайтын омега шамасын сумманың сыртына шығарып жіберсем болады сонда бізде импульс моменті тең болады екен сумма м квадрат және де біз суммадан жақшаның сыртына омеганы аламыз яғни бұл барлығына ортақ енді сіздерде әлі де сұрақ қалуы мүмкін яғни бұл жердегі массалар мен радиустар әрбір бөлшекте әртүрлі болғандықтан бұны әрі қарай шешуді біз қалай жасаймыз деген сияқты енді осы өрнекті ары қарай тағы ықшамдау үшін бұл жерде біз білетіміздей. осы жердегі MR квадрат бұл дененің инерция моментін білдіреді яғни ай бізде mr квадратқа тең енді дәлірек айтатын болсақ осы жердегі м квадрат формуласы бұл нүктелік массаға арналған дененің инерция моментін анықтайтын формула ал біздің таяқшамыз бұл көптеген нүктелік массалардан құралғандықтан осы жердегі сумма мр квадраттың орнына мен жай ғана айды қойып алмастыра салсам болады яғни импульс моменті бізде тең болады сумма мр квадраттың орнына мен айды қоямын омега өзі жазылады яғни мен осындай бір таяқша тәрізді дененің импульс моментін оның инерция моментіне бұрыштық жылдамдығын көбейту арқылы оңай таба алады екенмін және де біздегі осы формула бір керемет формула болып табылады егер де біз мысалға қалыпты жағдайдағы импульстің формуласын еске түсіретін болсақ ол жай ғана масса мен жылдамдықтың көбейтіндісі арқылы анықталынады енді осы формулаға байланысты етіп импульс моментін табыңыздар деп айтатын болсаңыздар онда мен осыған дейінгі қолданған әдістерді қайталамай ақ импульс моментінің формуласын осы формулаға қарап отырып жаза салсам да болады яғни мендегі импульс моменті бұл тең болады осы жағдайдағы масса мен жылдамдықты осыған ұқсас яғни осы шамалардың баламасы болып келетін физикалық шамаларды орындарына алмастыру арқылы жазатын болсам онда мен импульс моментінің формуласын оңай таба алады екенмін жалпы біз білетініміздей айналмалы қозғалыс кезінде массаның аналогы бұл инерция моменті болып табылады сол сияқты айналмалы қозғалыс кезінде жылдамдықтың орнына біз бұрыштық жылдамдықты яғни омеганы қолданамыз яғни осы жағдайдағы импульс моментінің формуласы да осыған дейінгі тапқан импульс моментімен бірдей болды бірақ біз оңай жол арқылы формуланы өрнектеп шығардық яғни бізде қандай да бір дене бар болса оның импульс моментін табу үшін ол дененің инерция моментіне бұрыштық жылдамдығын көбейтсек жеткілікті екен енді біз осы формула арқылы осы таяқшаның импульс моментін анықтап көрейік ол үшін бірінші сан мәндерін береміз яғни массасы 3 килограмм деп алайық және ұзындығы бізде 2 метрға тең болсын және осы таяқшамыздың айналуы кезіндегі бұрыштық жылдамдығын 10 радиан бөлінген секунд деп аламыз олай болса біз осы таяқшаның импульс моментін табу үшін ең бірінші инерция моментін аламыз енді таяқшаның инерция моменті ол тұрақты ол үштен бір м л квадратқа тең көбейтілген омега өзі жазылады енді сан мәндерін орындарына қояр болсақ импульс моменті тең болады үштен бір масса бізде үш килограмм көбейтілген ұзындық бізде екі метрге тең яғни екі метрдің квадраты болады көбейтілген бұрыштық жылдамдық ал бұрыштық жылдамдық бізде он радиан бөлінген секундты береді енді осы жерден осы көбейтінділерді орындап шығаратын болсақ ең соңында импульс моменті жуықтап алғанда 40 килограмм метр квадрат бөлінген секунд шығады екен енді біз бүгінгі сабақты қорытындылайтын болсақ егер біздің денеміздің бүкіл массасы барлығы толықтай әр ара қашықтықта орналасқан жағдайда ондай нүктелік массаның импульс моментін біз жай ғана mvr формуласымен анықтайды екенбіз ал енді біздің денеміз ондай нүктелік масса емес әрбір нүктесінің радиусы және де жылдамдығы түрлі болатын осындай бір таяқша тәрізді дене болатын болса ондай дененің импульс моменті бізде ай көбейтілген омега арқылы анықталынады екен бұл жердегі ай деп отырғанымыз қарастырылып жатқан дененің инерция моментін береді ал омега деп отырғанымыз сол жағдайдағы дененің бұрыштық жылдамдығын береді екен